ең үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек батырламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін файлдар алмасып, қолдың күш-қуатын арттырамыз. Microsoft пен Samsung бірігеді. Дәлірек айтқанда, қолданушыларға жайлылықты арттыру үшін бірлескен жобаны жүзеге асырады. Оңтүстік кореялық компания Windows 10 операциялық жүйесіне 3 бірдей қосымшаны әзірлеуге кіріскен. Олар Quick Share, Samsung Free және Samsung O деп аталады. Қосымшалар кореялық смартфон мен Windows 10 компьютерлерінің бірігуіне арналған. Әсіресе файлдар алмасуға ыңғайлы. Quick Share қосымшасы Samsung пен компьютер арасында мәлімет алмасуға арналған. Ол үшін Wi-Fi дирек жүйесі қолданылады. Аталған үштіктің ең танымалы осы қосымша. Ал Samsung Free көбіне жаңалық қарап, контент жаңартуға лайықталған. Үшінші қосымша Samsung O жөнінде әзірге мәлімет аз. Дегенмен алдыңғыларынан айтарлықтай айырмашылығы да жоқ көрінеді. ...2020 жылы жер шары үшін тыныш болды. Сейсмолог ғалымдардың пікірі осындай. Олар өткен жылы адамзат ғаламшарында аса қауіпті өзгеріс болмағанын айтады. Өткен жылы адамзат тарихында ең бір есте қаларлық кезең болды. Локдаун, карантин және басқа да шектеу шаралары арқылы кейінгі 10 жылда жер шарында болмаған тыныштық орнады. Ғалымдар мұндай қорытындыға жан-жақты зерттеудің нәтижесінде келді. 33 елдің сейсмологиялық қызметі мәліметтерін біріктірген. Жер бетінде шуыл азайғанымен жер сілкіністері тоқтаған жоқ. Нәтижесінде бұрын байқала бермейтін жерасты қозғалыстары анықталды. Бұл жайт ғалымдардың жаңа зерттеуіне себеп болды. Голливуд фильмдерінде мұқият қарасақ, біз соңғы 5 жылдан бері ұшатын көлік мініп, немесе ауада басқа да құралдардың көмегімен қалықтап жүруіміз қажет еді. Көптеген сценарий авторларының қиялы осындай. Солардың бірі ховерборд атты көлікті ойша ойлап тауып, деректі фильм сюжетіне арқау еткен. Оның жұмыс істеу тәсілі скейтбордқа ұқсайды. Ендеше кинодағы мысал шынайылыққа айналатын түрі бар. Hacksmith Industries бұл YouTube-тегі белсенді қолданушылар тобы. Бірнеше инженер бірігіп, болашақтың қондырғыларын шынайылыққа айналдырып келеді. Тізімде Jedi семсері, автокөлікті көтеруге арналған экзоқаңқасында құралдар бар. Енді ховерборд идеясын жүзеге асыруға аз қалды. Кеңістікте ұша алатын қондырғының бірқатар шектеуін есептемегенде, өнертабыс нағыз фантастикалық өнім саналады. Мамандардың айтуынша, ол беткі қабаты металл нысандардың үстімен ұшады. Ауада қалықтап тұру үшін болат жабынды қолданылады. Ондағы электр тоғы айналмалы магнитпен байланысады. Қосындысында қондырға кеңістікте қалықтап тұруы тиіс. Өнертабыстың бір ғана кемшілігі өртке қауіпті. Ховерборд тез қызып кетуі мүмкін. Дегенмен Lexus компаниясы шығарған осыған ұқсас өнімнен артықшылықтары бар. Соңғысы қызып кеткенде тек Celsius бойынша -197 градус сұйық азотта мұздатылады. Ал біз айтып отырған үлгіде бұл процесс әлдеқайда оңай. Қолдар мықты болуы қажет. Шотланд биотехнологиялық BioLiberty стартапы роботтандырылған қолғапты таныстырды. Жасанды интеллектпен жұмыс істейтін ол қолдың күшін арттырады. Жоба ең алдымен дистрофияға байланысты ауруға шалдыққан адамдарға көмектеседі. Немесе бұлшық еті әлсірегендерді қайта шынықтырады. Робо қолғаптың жұмыс тәсілі жасанды интеллектке негізделген. Адамның нені көтеріп, нені қозғалту керектігін алдын ала аңғарады. Ғылымда мұндай әдіс электромиография деп аталады. Арнайы сенсор жүйке мен бұлшық еттегі белсенділікті анықтайды. Содан соң сигнал алгоритм бойынша механикалық қолға келеді. Қолғап қолданушыларға күнделікті шаруаға көмектеседі. Айталық автокөлік басқарып, ыдыстардың қақпағын ашуға ыңғайлы. BioLiberty құрылтайшысы Рос Хенлінің айтуынша, жоба жайында алғашқы ой әпкесі ұмытшақтық ауруына шалдыққан кезде келген. Сырқатының салдарынан қарапайым амалдарды орындай алмаған ол, робо қолғаптың көмегіне жүгініп, жағдайы жақсара бастапты. Жалпы Ұлыбританияда 2,5 миллион адамның қол бұлшық еті зақымданған екен. Диагноз саны уақыт өткен сайын өсіп келеді. Соған қарағанда өнертабысқа деген сұраныс артуы мүмкін. Тек тұманды Альбионда емес, одан тыс жерлерде танымалдылығы жоғары болады.